Қаласынадан арзан пәтер аламын деп бар жиған тергенін салып тақырға отырып қалған үлескерлердің үміті үзілетін болды. Бүгін арнайы жиын өткізген елорда шенеуніктері алданып қалған азаматтарға көмекті салмаймыз деп кесіп айтты. Мен екі квартираға 110 мың доллар бердім. Менің жолдасым қайтыс болды. Мен күнде келеміз осы. Осыдан тура бір ай бұрын Азбука Жилья құрылыс компаниясына басып кірген үлескерлердің жанайқа еді бұл. 42 миллиард теңгесін мердігерге беріп, зарыққан үйлеріне жете алмай жүрген 4 мыңнан астам инвестор қыруар ақшаны кімнен өндіріп аларын білмей шар құрып жүр. Тіпті барлық қаржыны бұрынғы депутат шетелге алып қашып кетті деп болжам жасағандары да бар. Азбука Жилья ситуация действительно Азбука жилья мәселесі шынымен қиын болып тұр. Бүгінгі таңда инвесторлардың шағымы бойынша қылмыстық іс қозғалған. Тергеу әлі аяқталмады. Сондықтан үлескерлердің ақшасын бұрынғы депутат алып кетті ме, жоқ па, айта алмаймын. Азбука жилья нысандарының көбі Экспо көрмесі өтетін аймақта орналасқан. Халықтың көзсіз сенуіне де сол себеп болыпты. Соңғы кездері ушығып бара жатқан үлескерлер мәселесі бойынша жиын өткізген шенділер арзан бағасы мен жарнамасына алданып қалмау керек екенін енді ескертіп отыр. Салынып жатқан әрбір баспана туралы ақпаратты тіпті қала әкімдігінің сайтына да іліп қойыпты. Ал осы уақытқа дейін Астананың өзінде 10-нан астам мердігердің 30 құрылыс нысанында пәтерлер заңсыз сатылып келген екен. Қадағалауға алмаған шенеуніктер бұған өздерін емес делдалдарды кінәлап отыр. Проблемалы нысандардағы жағдайдың ушығуына жылжымайтын мүлік сатумен айналысатын агенттіктер де өз үлесін қосып жатыр. Олар сатып алушыларға салынып жатқан баспана туралы толыққанды ақпарат бермейді. Егер делдалдық компаниялар осындай заңсыздықты тағы қайталаса, онда құқық қорғау органдарына тиісті материалдарды жөнелтіп, заң аясында жауапкершілікке тартылуын сұраймыз. Қазіргі таңда тоқтап тұрған нысандардың мәселесін шешу жұмыстары жүріп жатыр екен. Тіпті мердігерлері аяқсыз қалдырған кейбір баспаналарды инвестордан қаржы тарту арқылы аяқтау жоспарланған. Сөйте тұра, үлескерлер салынған проблемалық нысандарды мемлекет өз есебінен тұрғызып бермейтінін әкім орынбасары қадап айтты. Бақтынұр Әлібай, Санат Иманғалиев, Информбюро, Астана.